күзде кезектен тыс президенттік сайлау өтеді. Ал мәжіліс пен мәслихат сайлауы келер жылдың бірінші жарты жылдығында өтеді. Мемлекет басшысы жолдауда осындай ұсыныс айтты. Сонымен қатар елдің әлеуметтік-экономикалық дамуына қатысты бірқатар өзгерістерді атады. Парламенттен тілшіміз Асима Нұрбайқызы негізгілерін айтып беруге әзір тұр. Асима, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн. Иә, жаңа ғана президент осы жерде ел дамуына қатысты алдағы бағдарды айқындап берді. Көп замай барлық салада үлкен өзгерістер болады. Алдымен саяси жаңалық. Алдағы бір-екі айдың ішінде елде президенттің кезектен тыс сайлауы өтеді. Бұл мәселе бойынша Қасым-Жомарт Тоқаев көп ойланғанын айтты. Сонымен енді президент екі рет сайлана алмайды. Президент мандаты ұзақтығын 7 жылға бір мерзіммен шектеуді ұсынды. Сонымен қатар келер жылдың бірінші жартысында мәжіліспен барлық деңгейдегі мәслихаттар сайлауы өтеді. Қазір менің жанда мәжіліс депутаты Нақпаев Сәлімжан Жұмашұлы тұр. Аға, қайырлы күн. Жалпы бұл саяси қадам біздің ел дамуына қаншалықты әсер етеді деп ойлайсыз? Өте пайдалы әсер етеді. Өйткені бүгін біздің елімізде жалпы бүгінгі таңда саяси реформалар жүріп жатыр. Соған байланысты енді одан ары қарай ол экономикалық өзгерістермен ұласады. Осындай үлкен елімізде жұмыстар жүргізіліп жатқан кезде, реформалар жүзеге асып жатқан уақытта, әрі мына дүниежүзіндегі геосаяси жағдайларды ескере отырып, қазір еліміздің басшысына жаңа халықтың жаңа сенім мандаты керек. Сол себепті осы бүгінгі халыққа жасаған жолдауында президентіміз президент сайлауын осы күзге қойып отыр. Ал 7 жыл мерзімді атады президент. Енді 7 жылда отқан себеп, ол 7 жылда жасалып жатқан реформалардың барлығын жүзеге асуына осы 7 жыл өте оңтайлы уақыт деп есептелген. Сол себепті жалпы президенттің мандатын 7 жылға деп есептеп отыр. Жақсы, рахмет. Сонымен қатар президент әлеуметтік салаға да ерекше екпін берді. Рет-ретімен айтсам, елдегі ең төменгі жалақы 70 000 теңгеге жетеді, ал келер жылдың қаңтарынан бастап бала күтімі бойынша төлемдер 1,5 жасқа дейін ұзартылады. Көпшілікті алаңдатқан сұрақтардың бірі зейнет жасы. Мемлекет басшысы бұл мәселеге де жауап берді. Енді 2028 жылға дейін әйелдердің зейнетке шығу жасы 61 жас болады. Ұлттық қордың жыл сайынғы инвестициялық кірісінің 50%. 18-ге толмаған балалардың жеке шотына аударылып отырады. Ол қаражатты ата-аналары шешіп ала алмайды, тек 18 жасқа толғанда баспана және білім алуға жұмсауға болады. Бұл бастама 2024 жылдың 1 қаңтарынан басталады. Әзірге осы, басқа да жаңалықтарды алдағы шығарымдарды баяндаймын.